Жетімдерге пана болған, ысырап боп шашылмай бос, бос теңгелер. Бес мешіт салып берген ұрпақтарға, бесігі әлі талай рас тербелер. Миллиондаған қаржысын жұмсаған ед Арыста жарылғанда әскер мен ел. Бейнетін көрген Жамал апамыздың зейнетін артындағы жақсы елге беріп, айтыс жасап отырған ұрпақтары жамандық көрмес екен жаспен келер. Ұл қызы да ел жұртқа еңбек етіп, анасы салып кеткен көшпен келер. Әйтпесе бұл күндері анасының қадірін көп білмейді рас пенделер. Анасы жақсы бала иманды боп, баласы жақсы ана қастерленер. Әгигагым, әгигагым.